үздік озық және тиімді технологиялар. Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін WhatsApp-ты жаңартып, экологиялық таза көлікпен жүреміз. Apple шағын бизнесті қолдайды. Мобильді бағдарлама жасаушыларға арналған жаңа ережелер қабылданды. Британиядағы қуаттау станциялары. Лондон маңында экологиялық таза көліктерді қуаттауға арналған алғашқы станция ашылды. Енді WhatsApp қолданушылары іздегенін Facebook-тен табады. Мессенджер жаңартылып, жаңа функциялар қосылғандығы жөнінде ақпарат тарады. Енді Facebook-тегі стикерлерді табу оңай. Және фонды өзгерту функциясы жайлы айтылады. Ол кезде әр чатқа әртүрлі фон орнатыласыз. Ол кезде хабарламаны өзге чатқа байқамай жолдап қою деген болмайды. Фоны өзгерген чатты байқамау мүмкін емес. Facebook-тегі барлық стикер мессенджерде де бар. Бірақ ол үшін осы стикерлерді жасаушылар баптауды өзгерту керек. Facebook өкілдері таратқан баспасөз хабарламасында стикерлерді белгілеулеріңізді сұраймыз. Олар WhatsApp-тан да көрінетін болсын, және стикер жасаушылар оларды кілт сөзбен байланыстырғаны жөн делінген. Apple шағын бизнесті қолдайды. Әзірге бұл мобильді бағдарлама жасаушыларға қатысты. Бірер күн бұрын шағын бизнес өкілдерін арнайы бағдарламаға тіркеу шарасы басталды. Енді бағдарлама авторлары App Store дүкенінен түсетін пайданы 15%-ға дейін арттырылады. Қатысушы бұл санатқа жата ма, жоқ па, оны арнайы бағдарлама анықтайды. Ол үшін мобильді қосымша жасаушы тіркеу формасын толтырады. Бұл бастама App Store-дағы өнімінен жылына 1 миллион доллардан кем пайда көріп отырған компанияларға қатысты. Олар үшін комиссия келер жылдан бастап 15%-ға дейін төмендетіледі. Әдетте Apple өкілдері App Store алаңындағы сауда сатықтан түскен пайданың 30%-ын алады. Экологиялық таза көлікке жол бері. Лондон маңында электрлі көліктерге арналған қуаттау станциясы ашылды. Бұл Ұлыбритания бойынша алғашқы нысан. Ел билігі 2030 жылға қарай жанар жағармай тұтынатын көліктер сатылмайды деді. Бұған дейін бұл мерзім 2040 жыл делінген еді. Ендеше аз уақыт қалды. Бірер жылда мұндай станциялардың жетіспеушілігі байқалуы мүмкін. Ұлыбританиядағы алғашқы электр көліктерін қуаттау станциясы Essex графтығындағы Брейнтри қаласының маңында ашылды. Бұл Лондоннан 70 шақырым қашықтық. Мұнда 36 қуаттау станциясы орналасқан. Әрқайсысы 350 киловатт энергия береді. Электр энергиясының жартысы төбеде орналасқан күн панельдерінен келеді. Қалған жартысы да баламалы қуат көзінен, бірақ оны сатып алады. Электр энергиясының әр киловатты көлік жүргізушілеріне 24 пенске сатылады. Бұл 135 теңге. Электрлі көлікке қатысты оң көзқарасты қалыптастыру үшін осындай инфрақұрылымға мән берген жөн, өйткені оны қуаттау күрделі процесс. Ол жүргізушіге қолайсыздық тудырмауы тиіс. Осы станцияның құрылысына жауапты GridServe компаниясы алдағы 5 жылда осындай электрлі көліктерді қуаттау станцияларының санын 100-ден асыруды көздейді. Көлікке қуат беріліп жатқан кезде ұйықтап алуыма болады, бірақ А пунктінен Б пунктіне жету керек болса, жол жөнекей станцияға соғамын ғой. Сол кезде шай ішіп дәретханаға барып келгенше көлік қуат алып болу керек. Ендеше жолдың бойында осындай жедел қуаттау станцияларының санын арттыру керек. Әзірге айтарымыз осы, бұл хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында. Келесіде көріскенше.